Алматы 1, Алматы 2 вокзалдарында 21 маусымнан бастап ашық жүйесі іске қосылады. Бұл туралы Қазақстан темір жол акционерлік қоғамының онлайн форматта өткізген жиынында ұлттық тасымалдаушы компанияның басқарма төрағасының бірінші орынбасары Қанат Әлмағамбетов мәлімдеді. Жолаушылардың қауіпсіздігі үшін енгізілетін жаңа жоба 1 шілдеден бастап барлық облыс орталықтары мен ірі қалаларда және Шу, Бейнеу сияқты жолаушылары көп станцияларда жүзеге аспақ. С этого месяца внедряется. Осы айдан бастап вокзалдарымызда ашық жүйесі енгізіледі. Біз шамамен бір апта бойы бұл жобаны жұмыс режимінде тексердік. Алматы 1, Алматы 2, Қарағанды Өскемен вокзалдарында ашық жүйесі 21 маусымнан бастап іске қосылса, 1 шілдеден бастап аталмыш жаңашылдықты Ақтөбе, Атырау, Бейнеу, Көкшетау, Қостанай, Қызылорда, Маңғыстау, Орал, Павлодар, Семей, Тараз, Түркістан, Шымкент вокзалдарында енгізуді жоспарлап отырмыз. Өйткені бұл әрқайсымыздың қауіпсіздігіміз үшін маңызды. Ал Алакөл курорттық аймағы бағытындағы билеттерге деген жоғары сұранысты қанағаттандыру үшін тіркеме вагондардың саны артты. Бүгінен бастап алдағы 45 тәулікке 55686 билет сатылымға шықса, оның 44000-ы сатылып кетті. 11600 билет қалды. Бұдан бөлек Нұрсұлтан және Алматы қалаларынан қосымша пойыздар іске қосылды. Биыл Алакөлге барлығы 10 пойыз қатынайтын болады.